Қалайсыздар? Мына Асылайдың кукласын қараңыздар, тура өзі сияқты болып отыр. А, Асылай? А, Асылай? Мынау қандай қандай соскасы? Қойшы, қыздар. Мына екеуін қараңыздар, ұрысып отыр. Мама! Ей, қойыңдаршы, қыздар. Мына екеуі қоя ма? Қойшы, болды. Ұрыспаңдар, қыздар, неге ұрысып жатсыңдар? Болатынға да, болмайтынға да ұрысып. Бірге көрсеңдерші. Мен көрем. Мен көрем. Қыздар. Қыздар, давай онда былай істейік. Маған қараңдаршы. Мороженое жейсіңдер ма? Я, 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 я барам. Мен Тоқта, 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 тоқта. Давай былай жасайық. А, сен екеуің үйде үйді жинап отыратындар, мен өзім барып келемін, мақұл ма? Жоқ. Мен барам. Асылай, сен де барам десей, сен де барасың ба? Бармайсың ба? Бопты. Мен барам. Бопты, онда давай тез киіңдер, бірге барып қайтамыз. Давай, кеттік. Кеттік. Сықиып киініп алып бұлар. Жүр. Өзің өзің жүре бер. Иә, күшті. Бірақ ол не болып қалған? Кір болып қалған. Мама бүгін жуам деді. Иә, Бүгін жүр, жуар. кеттік. Қайсы магазинге барамыз? Мынаған ба? Давай, жүр, кеттік. Айнет деген магазинге, Айнет деген. Оның аты Анет па, не? Айнет, Айнет немен Ақжол. Ақжол Мына ма? Айнет, мына Айым. А, болды. Кумас Айым. Айым. Жүр, тез тез барып келейік, иә? Иә. Иә, мен бәрі. Ту, биші қыздар түнде билер әйтеуір. Е, екеуің күте тұрсыңдаршы, мен алып шығайын да, иә? Жоқ. Бопты онда, жүр, кеттік. Иә, жүр, кеттік. Түнделетіп магазинге келіп қалдық. Так. Қандай аласың? Ой, түсірдің, Арука. Түсірдің мынаны. Қандай мороженое аласың? Ту, мен мороженое емес, бір газировка ма, бірдеңе аламын ау деймін. Сыртта тұрған шығар Еркеназ, иә? Рахмет. Шутта жоқ. Қумашы, жоқ несі? Жоқ. Не болып қалды ол қызға? Жүрші, ана үй жақта отырған шығар скамейкада. Сондай әдеті бар еді ғой. Барды ма жаңа? Жоқ. Үйге бара берем деп? Иә, үйге барам деп айтты. Бірақ подъездді қарасам, Да, жоқ қой. Үйге кетіп қалған сияқты ғой, иә? Иә. Үй жақта да жоқ. Еркен, Арука, таза ауада сәл отыра тұрамыз ба? Иә. А? Қанда отырайық? Отыра тұрамыз. Еркеназ үйде шығар, басқа қайда барады ол? Жүр, кеттік, сәл отыра тұрайықшы. Арука? Иә. Мен мынаны жеп аласың, иә? Мен де. Сен де мороженое жеп аласың ба? Ей, үйге барып жемейсің ба? Жеймін. Е, болмаса давай үйге барып жейік қазір, иә? Еркеназ қайда кетіп қалды өзі? Онда үйге барып іздей салайық. Үйде барып іздейміз ба? Қызық, ол қыз да магазинге барам, барам деп жаңа. Жүр, үйге барып көреміз ба? Жүр, үйге кірейік, үйге. Жүре ғой, жаным үшін. Ой, шаршап қалдық шы негізі. Папа, біз магазиннен келдік. Жүре ғой, жүр. Еркеназ кел. Еркеназ жоқ, дал үйге қарасақ. Жоқ па, не, Еркеназ? Еркеназ келген жоқ қой. Қумашы, жаңа магазинге кіріп бара жатқан кезде. Жоқ, келген жоқ, тауып келгендер бар. Кәне Еркеназ? Білмеймін. Қаяқта Еркеназ? Жүрші, тез көріп келейікші. Тауып келгендер болды, тез. Достар, серьезно сияқты шы, Еркеназды таппай қалдық. Арука, қай жерден іздейміз енді? Білмеймін. Жүр, іздеп көрейікші мына жақтарды. Ол қыз қуады екен кішкене, иә? Әртүрлі ужастиктерді көріп көріп алып. Мен апару Қай жаққа апару керек еді? Апардық қой магазинге. Андай жақын, андай не жерге апармау керек еді. Қай жерде іздейміз енді оны? Папаң жаман ұрысты ғой. Иә. Аруназ, папаң жаман ұрысты ғой. Қай жерде іздейміз енді? 12:30 болды, тем более уже 12 болып қалды почти. Жүрші, ана жақтарды көрейікші. Площадка жаққа кетіп қалды ма екен? Иә. О, 12:30-да бірақ не істейді площадка жақта бір өзі? Ойнап отырған сияқты ол. Жүрші, ана жақтарды көрейікші, кеттік, жүр. Іздеп қайтайық енді, иә. Ой, бұл қыздар мені шаршатты шы. Ту, пранк деп шықпаса болар еді қазір. 12:00-да тығылып қалды ма, тығылғанның өзінде үйге бармай ол қалай жүреді ол, иә, сыртта? Арука, қай жерге кетуі мүмкін? Достарының үйіне барды ма екен? Андай сен рұқсат берген жоқсың ғой. Иә, Бару. рұқсат берген жоқпын ғой 12:00-да баруға, тем более. Қандай достары бар еді оның? Томирис, олар бар еді. Томирис? Томирис қай жерде тұрады? Ана біздің ана жерінде тұрады. Мына жерде? Иә. Үйін білесің ба? Иә. Бірақ ол 12:00-да ол жаққа кетпейтін шығар, түнгі 12-де. Жүрші, ана магазинді тағы да көріп қайтайықшы. Может, магазинге кірді ма, иә? Жүр, тез тез барып көрейікші. Тез тез бар. Арука, сен өзің кіріп шыға салшы, иә? Қарап шықшы. Ой, мысықтан қорқасың ба? Көріп шықшы, бар ма, жоқ па? Қазір кіріп кетті. Қарап шықсыншы. Бәріміз бірге кіргенше. Ал, бар ма? Мама, мама, жоқ. Жоқ па? Мама, ана жерде үйдің артын тығылып тұрған сияқты. Қаны, жүрші, давай. Бұл бізбен ойнап тұр ма? Ал, Еркеназ. Еркеназ, жүрегімді ұшырып жібердің ғой. Қайда жүрсің? Сендерден тығылып аңдып жүрмін. Еркеназ, түнгі сағат 12. Аңдитын уақыт па сондай? Иә. Еркеназ? Аңдитын уақыт. Сендер мені тастап кеттіңдер магазинге, арнасығына апардың. Ей, мен алып келдім ғой. Екеуіңді де алып келдім ғой жаңа. Сөйтіп сен менің қолымды жіберіп жібердің. Адасып қалдың ба сонымен? Сонымен адасып қалған жоқпын. Ойыма бір зат түсті да, сөйтіп тығылып кеттім. Еркеназ, біз сені білесің ба қалай іздедік? Үйде білесің ба, папаң ұрсып жатыр. Жаңа барып едік, ұрсып ұрсып жіберіп жіберді ғой бізді. Қорықпадың ба бір өзің? Қай жерде жүрдің? Қай жерге тығылдың өзі? Мына жерге тығылдым, мына жерге тығылдым, мына жерде тығылып тұрмын. Маған мороженое жегендерім. Мә саған. Біздің мороженое. Сөйтіп мына жерге тығылып қалдым. Еркеназ, олай істемеңдерші. Арука, өтініш. 12:00-да олай өздерің жүріп пранк жасамаңдаршы, жарай ма? Түсіндер ғой, а? Өтініш сендерге. Андай Еркеназ маған көп рет пранк жасаған кезінде ол менен қайтарып атты ғой. Болды, қыздар, давайте келісіп алайық. Еркеназ, 12:00-да олай пранк жасамайсың. Түсіндің ғой, а? Онда тек қана азанда пранк жасаймын көп. Үйде жасай беріңдер, сыртта емес. Жүр, папаң жаныңды шығарады қазір барсаң. Жүр. Ұрсады қазір папаларың. Ту, осындай қыздар кімде бар өзі, а? Папам жаныңды